Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық институты Тұңғыш Президент күні қарсаңында 7 бірдей байқау жариялап үздіктерді таңдады. Өнер мен спорт жарысы облыстағы жоғары оқу орындарының студенттерінің арасында өтті. Ал елін сүйген, елі сүйген елбасы атты тақырыптағы республикалық студенттер айтысына бірнеше облыстан ақындар келді. Елбасы бізге өнеге, спорт жан сұлулығы атты спорттық жарыстар мейлінше тартысты болды. Баскетболшылар 8 командаға бөлініп, жеңісті қолдан бермеуге тырысқан. Волейбол мен стол теннисі шахматшыларды да жарысы қызықты өтті. Барлық команда осындай мереке кезінде жеңіс биігінен көрінуге ұмтылды. Ақындар елдегі алқалы істердің елбасының бастамасымен жүріп жатқанын айтса, қылқалам шеберлері президенттің әлемін суреттеді. Байқауда жеңімпаз деп танылғандарға сыйлықтар берілді. Оларға елбасының өмірі өнеге болатындығы айтылды. Үздіксіз спортпен айналысады. Сондықтан сол кісінің үлгісінің арқасында біз жастарды отансүйгіштікке, елге қызмет етуге, мемлекетке қызмет ету деген түсінікті бойларына сіңіруге осы спорт арқылы, айтыс арқылы, мүшайра арқылы, шахмат, блиц турнирі арқылы әрекет етпекшіміз.